Қаңғыбас иттерді ұстайтын орын салу керек пе? Бүгін бұл сұрақты қала әкімінің орынбасары және ветеринария мамандары талқылады. Жиынға жануарларды қорғаушылары және аумақтық кеңес мүшелері де қатысты. Мамандар ұсыныс мақұлданса, оған 2,5 немесе 3 гектар жер қажет болатынын айтты. Ветеринария басқармасы 10 күн мерзім ішінде құрылыстың жобалық сметалық құжаттарын әзірлеуге қатысты талаптарды талқылауы тиіс. Дегенмен иттерді ұстайтын орын салуға қарсы жандар да бар. Питомникке мен өзім қарсымын, ал Совет одағы кезінде қалай шешілді. Ол кездерде аты сырел болды. Атып, соққыл бәрін. Ал сосын бұл жерде тәртіп тәрбие керек. Ойыншық алғандай болады да, үйлеріне мысығын, күшігін асырап, ана өскеннен кейін ойнап болды уже, сосын далаға лақтырып сайды. Сол себептен тәртіп тәрбие болу керек, үйінде мысығын несін ұсаса, бәрін сандықтыру керек.